Барлығыңызға сәлем, жан-жақты келінің бір күн атты рубрикасы. Бүгін енді демалыс болғаннан кейін барлық балашаға үйде улап-шулап таңғастарын бергеннен кейін столын бәрін жинастырдым да ыдыстардан жаққа үйіп қойып қойдым рюкзагыма. Қазір қой нанымды бірінші ашытып алайын дедім. Таңертең тұрсақ нан жоқ қой, сонымен магазинге жүгірттім балаларды. Сөйтінде нан пирожкиға бір қамыр илеп қойдым, жоқ жұмсақ қып қолдың майы тұрған соны қосып тұрып илеп жібердім. Балалар жемейді, құрбысқа тұр да. Сөйтінде ыдыстардың бәрін жуып тастайын дедім. Бұлай үйіліп тұрса негізі береке кетеді дейді ғой. Ыдыс аяқ сразу ішіп-жеп болды ма жуылу керек екен, бір үлкен кісі айтқан болатын. Содан кейін жуып тазалап, неге көпіртіп тұрып қырып тазалап, барлығын орын-орнына қойып, сөйтіп де артын барлығын күшлеп тұрып сүртіп алдым да, жаңа майлықты далаға жайып қойдым күнге. Сосын қой үйді жинап алайын дедім. Тез-тез мына жердің барлығына тамерис деген демалыста болғаннан кейін қасымнан шықпайды ғой. Қайнағам жатыр мына жерде рулеттетіп, былай сыпыр, былай жина деп қарап, мына келін әдемілеп жинап жатыр ма дегенде, сонымен қой деп барлық жерді пылесос ұстап алдым да, сосын қой полға кірсейін деп қолдарды жуып жатсам қайнағам отырып қарап жатыр. Мына жерден что-то шаңдарды дұрыстап жуып жатыр ма, келін көрінбейді деп отырып алған ғой. Сөйтіп барлығын жинап тазаладым. Сөйтіп оқырманым осындай күшті балаларға кейін подарка беріп жіберіпті. Балаларға типа монтаж жасап жатырмыз мына жерде, қыздарым өзінше былай кішкентайды да киіндіріп күшті-күшті осындай киімдер беріп жіберіпті. Футболка, шорты балаларыма қатты ұнады, мәз болды. Сонымен бір клиентім звондап, өйткені үлкен қызымдікін тесіп бердің ғой құлағын, енді екінші қызымдікін тесіп берші қолың жеңіл екен деп, сонымен осылай клиенттер тек қабылдап үлгердім. Сонымен кешкісін жолдасым өткенде алған самокатпен балаларды мінекей кататься етіп ойнатып жатыр. Кішкентай деген папасынан қасынан шықпайды ғой. Сонымен енді қой мен доставкамен почтаға шығайын дедім. Балама түсірші деп тиктоктан қалмаймыз ғой трендтен. Сөйтіп тиктокқа бір тренд видео түсіріп алдым. Сөйтінде почтаға келдім, жолдасыма апарып тасташы деп мінекей молекула анау мынау тағы да заттарымды жібердім. Сонымен үйге дейін мә әрең келдім ғой, қарным шырылдап ашып, келе сала бір арбуз бар еді, соны деген екіге бөліп жібердім да, қайнағалармен отырып бала шағамен улап шулап жеп тазалап, сонымен артын атамнан бір хабар алдым, арбузын бәрін беріп болғаннан кейін сосын қазір сізге тағы да пирожки істеп беремін дедім. Бағана наннан қалған бір екі зуал алып қалған пирожкиға, соған енді күштілеп тұрып пирожки шығарды. Міне айконың заводынан шыққан. Сонымен кешкеге бір сүйектер тұр екен, соны асып қойдым да, ет асып берейін деп осылай қамырымды андай орташа қылдым да, андай көп қылмай. Сөйтіп салатпен айранмен орып жеп алдық, бір энергиямды шығарып билеп алдым. Сонымен бір күндік влогым осылай өтті, төсекке нокаутпен құлаған.